Жазу. Жазу адамдардың алыста тұрып, бір-бірімен қарым-қатынас жасауын қамтамасыз етеді. Жазу ауызша айтылған ойдың қағаз бетіне түскен түрі. Жазылған мәтінді қайта оқып, түзетуге, толықтыруға, қысқартуға болады. Демек, жазу қарым-қатынас құралы ғана емес, адамның өз ойын жарыққа шығаратын құрал. Жазудың тарихы ерте заманнан басталады. Тарихта алғашқы жазу сурет түрінде болған. Сондықтан оны сурет жазу деп атайды. Адам өзінің көрген білгендерін, заттарды тау, тас, ағашқа қашап салған. Мұндай сурет жазулар Қазақстан жерінде Алматы облысындағы Таңбалысай өңірінен, Қаратаудан, Балқаш жерлерінен, Ұлытаудан табылған. Сурет жазудың ерекшелігі әртүрлі тілде сөйлейтін халықтың бәріне түсінікті болуында. Сөзді таңбалайтын жазу ұғым жазу деп аталады. Мұндай жазудың түріне ежелгі Қытай, ежелгі Шумер, ежелгі Египет жазулары жатады. Бір дыбысқа бір таңба сәйкес келетін жазудың түрін дыбыс жазу деп атайды. Қазақ халқы қазір жазудың дыбыс жазу түрін пайдаланады.